Нұр Отан партиясының тұғырнамасында көрсетілген дүниелер нақты іске асып жатыр. Сондықтан кешегі саяси додада халықтың қалауы осы партияға түсті. Осылайша сайлаушылар бұл жолда өз таңдауын жасауда жаңылған жоқ, дейді партияның парламентаризм институтының өкілдері. Нұр Отан партиясы құрылғалы бері болашақты бағамда сараптап сарылай келе Қазақстанның болашағына сенетінін дәлелдеді. Халықтың мүддесін ойлаған, халықтың әлеуметтік жағдайын мысалы ойлап соны шешіп жүрген адам әр уақытта халықтың алдында құрметке бөленеді. Халық әр уақытта соның артынан жүреді, халық әр уақытта соны қолдайды. Менің ойымша сондықтан осы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың күш-жігерінің арқасында деп ойлаймын, бірінші жеңіске жеткеніміз. Екіншіден, Нұр Отан партиясы өзіңіз білесіз, көп құрамды партия. 836 мыңнан астам мүше Нұр Отан партиясына. Бұл дегендеріңіз үлкен армия қойды. Нұр Отан партиясы әкімшілік ресурсы емес, біріншіден осы электоратты ресурстарды жұмылдыруға үлкен жұмыс жасаған.